Мақтаралға келіп қалдық. Осындай. Адамдар өте көп. Ыстық бұндан, нереально ыстық. Ал біз күйеу баламызды күтіп жатырмыз үйге. Қазір сестренкам екеуі келеді. Мына жердегі барлығын қолдан жасадық. Ешқайсысын сатып алған жоқпыз. Мына салатты, мынаны, короче, пирожныйлардың пісіретінін бәрін бөлемнің келіншегі Айко істеді. Вообще күшті істеген. Қолы дерт көрмесін. Әмиттің құлағына алтын сырғасы тағылып. Әжесі, маған беріңізші, бірдеңе аламын. Әпше. Кәмпит 9. Біреуін сіз ашыңыз, біреуін сіз ашыңыз. Нан 9. Алтын да керек жоқ. Саған не жоқ? Ана таш артына байлап отыр. Екеуі отыршы не? Неміз достар? Уа, қыздар, сендер осыны сырға салып болдыңыз. Бұйырсын сендерге де. Ай, оны бір нәрсе әкелмейсіңдер ме табаққа? А, қазір әкелемін. Бір-бір Тағы әкелемін мен. Пакет бересіңдер ме білмеймін енді. Печеный да ашасың. Болды сол. Печеный езіліп кетеді. Саған не жоқ? Жетеді анадан салып салып алыңдар. Ырымды төгейік да. Осындай тойшылығын жеткізсін Алла. Болды, осы жерге төксін, жылу-жылу ала береміз ғой. Ал, ал. Бak, мынаның бәрін ар жағына қойсаңдар болды. Мына пакет ал. Иә. Балам, саған не жоқ? Сосын ананы аласың ба? Мына, мына, мына. Ана, сөмкеге сала салма. Ал, сөмкеге сал. Сөмкеге салып қоя сал. Етегіңді аш. Мама. Мынандай біреу мен ала салайыншы. Туысқандарды мына сәтті шақырып істей жібер. Болды. Естің ба? Ананы сөмкеге сала сал. Болды, болды бізде. Бәріне жетеді. Бөліп бөліп бересің. Ал. Ана, келіндерден беріп келді ма? Алыңдар, мен көремін. Жоқ, қолдарыңды пакет аласыңдар, міне. Ана, келін, қолдарына не берді? Майлықтар, майлық пакеттер. Там жақында берем ба? Там саған.